һәм алдын алу халқымыздың мемлекеттік ұйымдарға болған сенімін бекемлеу болып табылады нәтижеде мемлекеттік қызметілер орайлары халықтың ахмиетлі һәм болған мемлекеттік қызметілерін алу мүмкін болған орынға айланды. пікірімізді шоманай районының мысалында дәвам еттіреміз санларға нәзер аударатығын болса Қаралпастан республикасының қала һам барлық орыларында мемлекеттік қызметлер орайлары жұмыс алып барып халыққа 200-ге шамалас қызметлерді артықша қиыншылықсыз ең ақметлісі жасау орнына қарамастан экстерриториал принципі текарында алу мүмкіншілігіне ие болды әсіресе халыққа және де сапалы қызмет көрсету олардың алсын жақын ету мақсатынде мобиль яғни көшпелі мемлекеттік қызметтер көрсету жолға қойылды ең алыс аймақтарға арнаулы техникалармен тәмеленген транспортларда барып зарур болған құжетлер бойынша мемлекеттік қызметтерді көрсетеді шоманай районыны әділдік бөлімі мемлекеттік қызметтер орайы тарифінен 2022 жылдың өзінде физикалық һәм юридикалық шақсыларға 22568 мемлекеттік қызметлер көрсетілген болып бұл көрсеткіш халық санының 40% процентін құрайды ал интернет тармағы арқылы яғни онлайн тәрізде пайдаланушылар саны болса 2435-ке жетті бұл орайға келместен үйде отырып пайдаланушылар саны асып атырғалығынан дерек береді өткен 2022 жыл дауамында 125 юридикалық һәм жеке жәмі 238 жүз отыз сегіз өткерілді исабат дауамында жәмі 96 алты іспеек яғни 88 юридикалық шақыстар әмті 8 жеке тәртіптегі спермелер қайта зүніне өткерілді. Сонда яқы район орайынан алыс аймақларға шығу арқалы қоралардың уақытларын тежеу, әмде олардың ұзағын жақын қылу. Соның менен бірге әмкәнәт чекленген қоралыға қолайлықта жарату мақсетінде орай қызметкерлер тәрепінен орынларға барған халда тұрақлы түрде көшпелі қызметлер әмелеге асырып келінбекте. Бұлардың нәтижесінде өткен 2022 жылдауымында 2767 мәмлекетлік қызметлер, сонан 39 үстілемен сөбеклері көшпелісіне өткерілді шын өлден тез сапалы һәм қолайлы қызмет көрсету бұл тариплердің орылардағы мамекетлі қызметлер орайларына берсек болады енді олардың қасына көркем ықшам хам қолайлы деген түсініклерді де қосамыз себебі әр бір аймақ ұсындай шараиттарға ие жаңа амаратларда халыққа сапалы мамекетлі қызметлер көрсетіп келмекте бұлардың барлығынан көзденген мақсат халықтың өз тұрмысынан аразы болып жасауына ерсу.